еңгесі сойылға жығылды. Ара айрандай төгілді. Жауырды жаба тоқып апасы мен ағасы төңірекке түк болмағандай тымпияды. Естімей қалушы ма еді. Бір би жігіттің жеті қат жердің астындағыны біліп отыратын сұмақайлыға жетіп жатыр. Жан торсықтарын жан жаққа тімскілетіп жіберіп жатқан болар. Күңі балымша бағанақ келіп кіші шешесінен күбі сұрамақ болып, бұлардың күңі Бәкібалаға сыбырлап жатқанын жабықтан көрген. Бәкібаланың аузын бағып апасы отыр. Қаз дейіп төбесінен күн өтіп, сырмақтың үстінде жүн түтіп, ұршығын иіріп отырғаны отырған. Шамасы келсе, ыбырсы қатын қалашты жол атпау. Олар жүрген жерде сыбыр күбір өсекте жүреді ғой ілесіп. Ой, Толбай! Кім болды екен? Ай жап жарық, тебен ине көзге көрінетіндей тура. Жеңгесі екеу ғана. Сырттан шабуыл болса, әгәрім бір сырттан төбет ақ әупілдей үріп, айналаға хабар жүгіртпей ме. Іштен келген жау дейін десе, бұл ауылдың бозбала жігіттері қызға аш бөрдей қапылыста бас салмақ түгілі бетіне тіктеп қарай алатын ба еді. Елшекеңнің екпіні ақ оларды бір қуысқа тықпай ма. Ал бұның бір әулеттің бетіне жел тигізбес, етегіне шаң ілеспес аймаңдай сұлуына кімнің тісі бата қояр екен. Тектілік кім-кімде де баршылық, біреудің асылы мен жасылына сұқтану, көз аларту деген бұл Елшібек әулетінде жоқтын. Қыз бала құдірет. Жолы үлкен деп есептейді. Айнұрдың өзін өзі баптағаны сондайлық күн сәскеге шейін ұйықтап, бесінге шейін шайын ішіп, кешкі саумал салқында ғана сыртқа шығып серуендеп қайтатын ғой. Екі қадам жүрсе, қытайлық шатырын басына ұстап көлеңкедей ілесе жүретін күңі Нәзира бар. Сақау байқұс. Сонысымен жағады бикешке. Көп сөйлегенді ұната қоймайтын Айнұрдағы. Жүрегі лүпілдей сарғая тосуда еді Жансбегін. Тосыннан тап болған мына сұмдық болмағанда. Салиха күйеуінің қатты соққысынан жатып қалса да, қайынсыңысының ауыр халін ойлай қан құсты. Айнұр қыз өзіне бөлік тігілген алты қанат боз үйде бөлік отырды. Есігіне күзет қойып, жан адамды еңгізбеді. Беті алаулап түндегі сұмдық оқиғаны біртіндеп тізбектей басынан өткізді. Бұл кім? Мендей не кегі бар? Қарақшыша баспалап келіп бас салмай, шын батыр болса, жүзін неге көрсетпеген? Ә. Есіне, айттырылған жеріне хабар жеткізгені түсті. Қыз әдетте ондай батылдыққа, бетбақтыққа бара қоймайтын. Кенет бір сұмдықты бастағаны. Ұрын келмесін. Көңілім жоқ оған деген. Депті. Бір ойы осылардан келген кәдік пе. Ерегісіп маған болмаса, басқаға да жоқ. Дегізгені ме? Мұратына жетті, итке тастаған сасық еттеймін қазір. Кімге керекпін? Көзімді жоғалтудан басқа амал қалмағандай. Қайда? Екі қыз жырқ-жырқ күліп, балмұздақты ағыза-мағыза көшені бастарына көтерді. Екі байға тиесің деді, ме әлгі сыған. Ғажап қой қап, мен де бала аштыруым керек еді. Мен де білейін талайыма жазылғанын. Әй, қанша күйеуге тиетінімді білсем ау. Құрысын, оқуымды бітіріп, жақсы әртіс болып, баянның, еңліктің, қаракөздің рөлдерін ойнап, сахна жұлдызы болсам ау, әттең. Тек бойым кіші, маған ондай рөлдерді кім берсін ау? Сенің бойындай болса, бойым 158-сімі дегеніне ерге желінің бойы ғой, құдай ау деп көзінің жасы тарам-тарам болып, жылап қоя берді Күтай. Жап жаңа аржан қаға күліп келе жатқан құрбысының кенет шын қаққандай өзгеріп, жылап қоя бергенне таң қалмасқа құмырсқа да амал қалмаған. Қой, бойдың кішілігінде тұрған не бар? Сұрайғаннан не таптың, ішкі мазмұнды айтсай. Сен әншісің, сұлусың, пластикан күшті деп әсекең мақтат деп өткен жолы күмпиіп келмек пе ең? Құмырсқа Үктайды жұбатты. Ол болса қазір күліп, қазір жылай салатын дағдысына баса. Әй-әй, жұбатпай-ақ қой, маған тек характерный образды сомдау лайық, қол жетпеске арам, тер боп не ғылам. Фаина Раневская дейтін орыстың атақты актрисасы ғұмыр бойына тек характерный рөлдерді ойнаумен ұлы актриса атанған. Білесің бе? Ана шибыт шәңкілдек мардымсығанға лайықтасын, лирикалық рөлдерді ойнатсын. Қазірдің өзінде ақ дипломдық жұмысына баянның рөлін беріпті ғой. Ал маған айтаңсық, мейлі маңдайға жазғанын көрерміз.
Ал сен осылайша не оқу жоқ, не жұмыс жоқ жүресің бе сенделіп. Қайтпаймысың еңе деп Үктай аяғасынан қойып қалды. Жарайды, төсегіңді қызғансаң, қазырақ кетемін үйіме. Деп құмырсқа да кенет білінді. Екеуі екі жолмен жүріп, жатақханаға келді. Құмырсқа киім кешегін, заттарын жиыстыра, дереу сыртқа беттеді. Қоштаспады да. Үктай безергеннен безере үндемеді. Салаң ете өз үйіне жетіп барғанда шешесі не дер? Қызымыз Алматыда оқуға түсіп жатыр деп әкесі мен анасы мақтанбаушы ма еді. Енді қайтпек. Түсе алмағанына бұл кінәлі ме? Құмырсқа Шынаргүл парк ішінде жылап отыр. Барар жер, басар тауы жоқ, қаңғығандардың қатарын көбейтіп жүре бермек пе? Бір амалын ойластыру керек шығар. Жүктейтін жүкте жоқ, жаздық киім кешек қана, конспект кітаптары. Қысқы киімдерін алу үшін үйіне бару керек. Не бетімен? Бала кезінде ширақ еді, енді өсе келе болбыр, жасқаншақ, келе-келе нағыз Исалмастың өзі болып шықпаса де. Құдай сақтасын, оқуға түсе алмады деп тауы шағылып не көрініпті. Қой, етек жеңін жиыстырып, ширау керек шығар. Ана құмырсқаның жота белдеуіне салған елеуіне қашып пысқан өзге үйірлестері жинала бастаған. Бұған қуанбаса еш ренжіген жоқ. Қалыптасқан құмырсқалар тәртібі бойынша олар жұмысшы, қараулшы, аталық, аналыққа деп бөліне бастаған. Анау жас құмырсқа аналық тұқым шашуға, аталық құмырсқаларды міндеттерін атқарғасын өлтіріп тастау бұларда заңды. Жұмыскерлер тамақ тасиды, тазалықты сақтайды. Қараулшылар ана құмырсқаны қорғайды, қалыпты жылылық туғызып, тамақтандырып, күлдей-күлдей ақ жұмыртқалар бастырып шығаруына жағдай жасайды. Өзі үйір басшысы, патриарх, қатаң тәртіпті қалыптастырып, ырың-жырыңға барғызбау. Қырық руға бөлініп, қырық пышақ болып жататын адамдарда емес. Бұлар құмырсқа тобыры жазылмаған заңнан аттап шет шықпайды. Тек табиғат апаты мен қызыл құмырсқалардан сақ болса болды. Қызыл құмырсқалар бұлардың ата жауы, олар ірі, ұрыншақ. Орманды жерді мекендейді, аналық құмырсқалардан басқасын қырып тастап, елеулерін тасталқан етеді. Өйткені ол жұмыртқаға әуес, ұрықтана бастаған мыңдаған ақ жұмыртқалар олардың. Ондай зұлматтан сақтану үшін де құмырсқа қарауылды күшейте түсті. Қарауылшыларға тамақ керек, су да алыс, олай болса, елшекен ауылындағы күнде сойылып жатқан мал қалдығын, жем суды со жақтан тасып әкелуге бір бөлек қызметкерлер жасақталған. Ал елшекен ауылында үлкен сабылыс, Айнұр қыз жеңгесі Салихамен ақылдаса келе, бір түнде зым-зия, ізім қайым жоғалуға бекінген. Әкесі жолға қайтуға шығыпты деген хабар жеткен. Омарғазы болса, тау-тасты тіміскілеп қыз зорлаушының ізіне түскен. Көрсе қанжармен жарып тастауға түйінген ол зәндақыны. Кім? Бұқпан тайлаған жауыздың көзін жоймай тынбаймын деген ойға бекінгені соншалық, қоңсы ауылдарға барып жөн сұрастырған. Туралап сұрамайды, әрине, жақауратып алыстан орақтып дегендей. Жабулы қазан жабулы қалғанын намысқой қыз ағасы қаламайды дейсің бе? Шеттен шыққан шексіздікке көне қоюы да екі талай. Ал Айнұрдың ойы бөлек, біз бір түнде қашамыз, әкем келмей тұрып. Әкемнің ызғары жаман, саған да, маған да оңай тимесі аян. Байыңнан тиген соққы бер жағы ғана. Деп Салиханы жаман шошытты. Әке қызау, ел жұрттан безіп қайда барып тиянақ таппақшымыз. Қорқам. Қайнатам өте қатал адам, өлімге де қиюы. Міне, сондықтан. Қосағыңды қимайсың, бәле. Басыңнан таяқ кетірмейтін ол сотқар мен ғұмыр сүргенше басқаша өмір сүр. Еркіндікте, тыныштықта. Табылар басыңды сыйлайтын біреу. Ал әзірше. Әке қызау, алдымызда айдаған малымыз болмаса, басымызда баспанамыз болмаса, қалай өмір сүреміз? Соны айтшы. Дала асырайды, аң құш жеткілікті, ағаның шиымылдығын, өзіңнің киім кешек, алтын күмістеріңді, ыдыс аяқ, төсек орын дегендерді біртіндей тасып, тас бөгеттің қойнауына апара бергін. Біреу-міреудің көзі шалып қалмасын. Мысықтабан бол. Айнұр екі айтқызбаймын дегендей имек қастарын маңдайына түйістірді. Оң қалағынан от шашқандай көздері жарық жүр. Салиха шошып қалды, тұра бермекке ұмтылғанда, қазір толаймен ұмсындыққа барғын, маған жолықсын деді, қайынсыңысы өктем. Оны қайтпексің, ұзатлайын деп жатыр дегенді құлағым шылған.
Барар жері оның да оңып тұрған жоқ. Бай жер, бірақ күйеуі есер соқ, бір көз аққан сол төбелес қорлығынан өткенде, «Бармаймын, қор болам ғой» деп маған арысын айтқан. Келсін де, ақылдаса шаруа. Салиха артымен шегіншектей есік ерген егіне соғыла-моғыла жоғалған. Жол бойы еңірей, тыныштығыңа тас түсін, жетпегір. Деп әлгіні қарғай сілей, ұмсынды қыздың қоныс тепкен тепсеңіне ұшты. Омарғазының соққысымен ана сойқанның жер қаптырған лақтырысынан қаншама ауырсынса да безектей ұшты. Тез-тез жетуге асықты. Жолай көл бойында шыбындап тұрған аққасқа кілең қылқұйрық жылқыларды көрді де, «Қайным, бұл кіші баланың малым» деп жылқышыдан майыса қасы көзін кере жөн сұрады. Онысы бір үйірін айдап кетер ме еді деген ойы да. Даланың қай аңқысын қуып жүрмекші талайына жазса, қашып пысып күн көрерде, қалайда алдыңда айдаған малым болған жақсы ғой, аспандағы көк құтаннан да қолыңдағы құзғын артық демекші деген бір ойы да тағы. «Ә, ақ жеңеше, амансыз ба? Әрине, өзіміздің жылқымыз, оны неге сұрадың?» деп түбіт иек бұлықсыған бозбала да күлмен қаға, Салиханы белінен құшты. Қайық қалағындай алақан қызуы өрімдей әйел тұла бойын қалтыратып жібергені сондай, ырқынан айырылғандай со, сәт олда, жай таппай, әлдей бір сезімдер бойын кернеп, аш белден қыса, қалың қорысқа уыз өңді келіншекті тартқылай берген. «Қайным, қой әрі» десе де қылықты дауыспен мекірене көнген. Бұрынғы дүркіреу-дүркіреу ме, таң азаннан елшекен ауылы қатты сабылысқа түскен. Қыз отауы орында жоқ, оңырайып орны ғана жатыр. Аспанға ұшты ма, айнұрда жоқ. Бір жақтан байбайлай ақ кемпір келді, Салиха келін ұшты күйлі жоғалды. Деп, Омарғазы жылқыны түгендей, бір үйір жоқ, қолды болды, апырмау, бұл не сойқан. Кімнің аузы бата қояды, біздің малды барымталауға. Деді жер соққылай, сойылын оңды-солды сілтей. Қатынның жоғалғаны санасына да кірмей, көрші қолаңға қыдырыстап кеткен болар деген оймен алданулы еді. Ал қарындасы Айнұрдың бір түнде ақ отауымен жоқ болуына айран асыр қалғаны сондай, аңқайып, аңырып жан жағына қарай берген. Сол шақта тепсеңдегі елден де хабар жетті, ұмсынды қызды күйеу жұрты алып қашып кетіпті. Деген. Бұл хабарға онша да таң қалмаған-ды, өзі де шымылдыға желбіреп тұрған бойжеткеннің ерте жарықта кеткені де дұрыс шығар деп түйген. Бақ ішінде қатты мұңайып барар жері, басатын тауы жоғына барынша күйіне бір жылап, бір күліп отырған. Күнен кейді қайтып Үктайдың бөлмесіне барғысы жоқ. Бір қалған көңіл осымен қалатта. Кенет қасына біреудің сыбдырсыз таянғанын сезді. Сезді де басын жұлып алды. Бойшаң сыптығырдай сұлуша жігіт қасында тұр бұған қарап. Ғайыптан пайда болғандай құдды. Бұл сескене орнынан тұра заттарына жармасты, парк ішінде жамбақылар болады деп естушет, екі ортада барынан айырылып қалармын деген үркінішпен. Қарындас, қорықпаңыз, мен жөлік емеспін. Жай, сіздің жападан жалғыз, кеш құрым, еңсеңіз езіле отырғаныңызға таң қалып қарайлап едім. Жолдастарым кетіп қалды, мына рестораннан дәм татып едік деп қасына кеп отырды. Үнсіз қалып құмырсқа қыз көпке шейін сөйлей алмады. «Жөн сұрасайық, есіміңіз», деді. Қыз тілін жұтқандай көздері боталай қарай берді. Есімім құмырсқа деуге ұялды. «Жігіт, мен Мінуармын, Досымбеков, әртіспін», жігіт қолын ұсынды. «Әртіспін» дегесін көңілі жайланды. Сахнадан бірер рет көргені де бар, жанып тұрған талант, қыздар көбіне Мінуар Досымбековтың қатысқан спектакліне баратын. Үктай болса аузынан тастамай, әттең Мінуармен бір қойылымда ойнасам, оның сүйгені болып, деп отыратын ылғида. «Мен Шынаргүлмін» деді, ұяң, ұяла қолын ұсынып. «Елінде әйелі, балалары бар ғой», дейтін құрбысы әлде бір қиялға беріле. Үктайдың сол сөзі неге екені кенет санасына сарт еткен. Өз-өзінен тартыншақтаған. «Түу, неткен жақсы есім. Ал енді жалғыз, бейуақта отырсыңызға жол болсын, жүріңіз, мына жер дымқылдау екен». Бақ сыртында көлі тұрғандарды.
менің досым ойнайтын жаңа спектакль, ұмытпа мені, күнімді жуғанбыз, көріп пе едіңіз? Жоқ дегендей басын шайқады қыз. Бұрынғы көргендерін айтайын деді де, аузы шынымен буылып, көзінен борт-борт жасына ағыза берген. Жігіт жаны аши, апырмау, неге жылайсыз, жүріңізші, бұлай шығайық деп қызды шынтағынан еппен ұстай жетелей берді. Шамаданын көтерді. Бақ сыртында Жигули көлігі тұрда, қасында топырлап ұзын бойлысы, қысқасы бар, өңкейі бозбалалар. Бұл жалт бере шамаданына жармаса, кете бермекке ұмтылды. Аналар да айқайласа, «Өй, мінеке, қарап жүрмей, тағы бір бой жеткенді қармағыңа түсіріпсің ғой». Бәсе, неғып ізім ғайым жоқ болды десек деп жамырасты. Құмырсқа ұялғаннан кіл тоқтай қалып, бетін басты, ал Мануар еш саспады. Қарындасым ғой, әзілді қойыңдар, кешкі спектакльге баратындарың болса, жүре беріңдер, театр үйі алыс емес қой, ал мен бүгін боспындай қызға. Машинаға отырмыз. Деді бұйыра. Қарындасым ғой дегенне әжептеуір жібіген раймен, Құмырсқа қыз көлікке мінді. Ата Құмырсқаның қарамағындағы жұмыскерлерін тамақтасуға жіберетін өзінше амалы бар. Ол тапқан азығына иіс қалдырады. Жұмыскер құмырсқалар сол иіс бойынша азықты тауып алып, тас. Елеудің қойнау-қойнауына толтыра бастайды. Бір қысқа жетерлік азықты жиып алғасын, жұмыскерлер тұқым шашып жатқан ана құмырсқаға азық апарады. Су ішкізеді. Біразы қорғанысқа тұрады. Бұларда азық барына малданған өзге ашкөз ұсақ шымалдар шабуылға көшеді. Олар бұжынаған сансыз көп шабуылдарына төтеп беру оңайға түспейді. Өздері арамтамақ көбіне үй ішінде, тамақ көп жерде күнелтетте, өз беттерінше азықтасып еңбек ету, қамдану дегенге атымен жоқ. Даярға тық қасық болуға дағдыланған әбден. Сондықтан ірі құмырсқалар тобыры олармен айқасқа әрдайым даяр. Аға, деді құмырсқа қыз Мануардың үйіне келгесін, мені аяп қайырымдылық көрсеттіңіз. Бірақ не оймен? Мен мектепті жаңа ғана бітірдім. Обалма қалып жүрмейсіз бе? О не дегенің, қарындасым? Осы қарлы шақарлы басыммен 12-де бір гүлі ашылмаған қыз балаға қиянат жасасам, Аллам кешіре қоймасты. Қой, қарның ашқан шығар, шай қайнатып дүкеннен жейтін азыға келейін деп Мануар тысқа шыға бергенде, аға, қам жемеңіз, қарным аша қойған жоқ, менде піскен ет, алма бар, сонымен жүрек жалғайық, ертең ерте кетемін ғой. Неге? Қонағым бол, қумаймын, оқуға түсе алмасаң, тағы біріне талаптанып көр, тіпті болмаса, біздің театрға қара, жұмысқа болса да орналастырармын. Кіре берісте билет тексеретін қыздар жүр ғой, сондайдың біріне тұрғысам да директордың орынбасарына айтып. Айтпесе қайда барады, бір кетсе енді қайтып Алматыға келе қояр ма? Ауылда әке шешем бар деді ме? Сонда мен қайда тұрамын? Осы ой көмекейінде кептеліп қыз көздері боталай ағасына қарады. Ол еш нәрсе дей алмады, мына тұрған үйі жалғалынған, бір қарияның жертөлесі театрға жақын болғасын. Мұратбаев көшесі мен Жамбыл көшесінің қиылысындағы жекеменшік үйде тұрып жатыр. Үй иесі қария, орыс адамы, от жағады, кірін жуады, анда-санда тамағында істеп қояды. Бұл көбіне көп түнде қайтады, үйдің жартысында ол, жартысында бұл дегенде ептесіп-септесіп күн кешіп жатқан жайды. Қаражатында кемпірден аямайды, жалғыз басты қария мұнысына дән риза. Елінде әйелі, үш баласы бар, әке шешесінің қолында көшіріп әкелуге тұрмыс жағдайы таршылық етуде. Қайда тұрады? Келіншегі жылап еңіреп хат жазуда. Жатақханаға орналастырып көрсем, қалай қарайсың деді Мануар шай үстінде. Қай жақтансың? Ауылың алыс емес пе? Мен өзім сол жатақханадан шықтым, бір құрбыммен бір төсекте жатушы. Ар жағын айтпады. Есінеп көзіне ұйқы тығылды. Қайда жатам? Болды ойы. Жалғыз бөлме, алдында сенек, қорасы кең, жаңа әлетте шығып келген. Мануар да ойланды. Есалса. Етегіме намаз оқып жүргімін жоқ қой, обал болар. Бір ойса бетті, бүйірдегі қариямен сөйлесейін,
сонда тұра тұрарсың, қайта сен оған қолғап сетерсің. Аға, еш әуре болмаңыз, мұна бұршқақ төсек сап беріңіз, жерге жатам. Ертең ерте тұрып кетемін ғой. Мінуардың жүрек түсі бүлгетті, осы қарындасымды қимай тұрмын, ә. Сүбе қабырға тұздалған, дәмдекен, сірәда, қолдан сойылған мал ғой деді, майлы қабырғаны бұтарлай асап. Әрі әңгімені бөтен арнаға аудара тұрмақ ойы. Ертең ерте кетемін ғой. Енді қайтып көрмейтіндей, жо-жоқ, ала бөтен бәлдуар ниеттен аулақ. Иә. Анам бір тоқтыны сойғызып, тұздатып, кептіріп, соңынан жеткіздіріп берген ғой. Қалай ет бітті, солай Үктай мені жатақанадан қуды. Үктай? Кім еді ол? Есіне сондай есімді ешкімді түсіре алмады. Дегенің болсын, қарындасым. Ал жата ғой деп бар көрпе жастығын қызға беріп, бұрышқа жұмсақтап төсек салды. Ортаға дастарқаны жиылып тазартылған столды қойды. Шам өшіріліп, одеялын жамылып төсегіне жата салысымен қор етті. Шынымен ұйықтап қалған ба? Деп сескенсе дағы, аздан соң құмырсқа қызда ұйқы құшағына енген. Таң атысымен жуынып, бұрымын өріп, желкесіне түйіп алған Шынаргүл ағасын оятуға бата алмаған. Сықырлатпай есікті ашты, заттарын сенекке шығарып қойды. Одеялды басына бүркеп ап, қатты ұйқы ұйығына түскен ағатайын оятуға бата алмай, қоштаспай кете баруға және қимай тұрды. Кенет Мінуар басын жастықтан жұлып ала, «А, сен кімсің?» дегені. «Мен құмырсқамын. Қоштасайын деп. Қайдағы құрт құмырсқа?» Қыз өзін әубаста құмырсқамын деп таныспағанына өкінді әрі күлді. «Мен ғой, аға, Шынаргүлмін, жолға шығуым керек. Ә, сен бе? Құмырсқан не? Ал онда мен тұрайын, сен сыртта күте тұрғын, киініп алайын». Ол жартылай жалаңаш денесін қызға көрсетуге ұялған. Көп кешікпеді, шалапала жуынып, сегізден жылтыңдай асып бара жатқан сағат тіліне кіжініп, сыртқа шыққан. Машинасының кілтін бұрап, ходқа келтірді де, ал Шынаргүл отырғын деп көшеге шыға, төмен зырлай жөнелді. Жолай бір жерден шайпай ішіп, оразамызды ашайық, жарайма. Қыз басын изеді, арт жақта отырған, ағатайының қыр желкесіне, сосылдай төгілген қоңыр талжыбек шашына сүйсіне қараған. Ғұмырында еркекке еркек деп қарағаны осы шығар. Өз қылығынан ұялды, қызарды. Егі көзін алға қадап, рульге сіресе жармасқан ағатайы мұнысын байқамады. Алайда екеуінің ойын жалғастыратын тым пайда болды. Көрермін бе енді қайтып, кетіп бара жатсың ау, сүйікті қарындасым. Иә, ағатай кетпеске амалым жоқ, ұшарымды жел, қонарымды сай білетін бір бей бақпын. Менің де сені алып қалатын құдіретім жоқ, қайтейін, бұрын неге көрмегенмін сені. Мынау Аққу кафесі, осында кейде әртістер рөл ойнап шыққасын, рәсімін қып жуатын, егер татымды бірдеңе ойнай қалса. Сүйік? Екеуі оңашадан оңаша шеткері столда отырып тамақтанып алды. Ағасының көз алдының көгістенгеніне, жағы қосырыла жүдем тартқанына құмырсқа таңғалды. Әртіс болу, сірә, қиын шығар, әлгі Үктай әртіс болуға неге құштар? Деп ойланып қойды. Саяхат автотұрағына құмырсқаны шығарып сап, жол билетін әперіп, кенет қызды аш белінен құшақтай, бетін кеудесіне баса, шашынан сүйді. Қыз бойынан ыстық бұлақтай бір сезімнің жүгіріп өткенін, дірете қалған қос анарынан сезгір жігіт байқамады емес. Өзі де өң мен түстің ортасында қалғандай. Мектеп баласы емес пе, бетіне жел тимесе, кім тимес деп өскен. Нұрбай дейтін бір ұлғана бұған өзгеше қарайтын. Ән салатын даусы қоңыр сазды, мұңды келетін, қай әнінде бұған құмырсқа қызға арнап айтатындай көрінетін. Бұл да әжептеуір толқитын, екеуін қозы көрпеш баян деп балалар қосып қойған. Болған біткені сол ғана, ал құшақтап құшырлана қысып, бетін кеудесіне баса құмарланған дардай еркектің алапат сезімін тұңғыш рет сезінген қыз өз-өзіне орын таппай, ағай, кетейінші, автобус жүріп кетеді ғой, дей құшағынан сытылды. Мінуар, енді сені қашан көрем? Қарындасым-ау. Қарлығашым-ау. Көзін көлегелеген қос тамшыны сілкіп тастап теріс қарап, әй, қайдам енді көріспеспіз. Маған не болған? Баланың көңілін бұзып. Тәк-тәк.
Елшибек ауылының тентек балалары тайға мініп жарыс ойнайды. Бірде өрге ентелген асау тайдың тұяғы құмырсқалар илеуіне тие күлпаршасын, быт-шытын шыға, жаздаған. Жаздағана илеудің бетін ғана тай тұяғы сыдырып өткен. Шөп шалам сабанда шашылды. Індете салынған илеудің дүмі мықты. Қазақша контентті қолдап, арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейлисті деген бөлім бар. Осы плейлисті бөлімінен өздеріңізге керекті видеоларды, пайдалы кеңестерді, аудио кітаптарды, және де қазақша әңгімелер, және де жаңадан шыққан әңгімелерді тыңдай аласыздар. Арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. 70 мың оқырман бар екен, 100 мың оқырманға жету үшін бар болғаны 30 мың оқырман қажет. Сондықтан, давайте бәріміз арнама тіркелуді ұмытпайық.